Сәлем алейкум, эфирде заман, октябрьнің 30-ы, Қырымыш қалының 1341-ші күні студияда Мавиле Мұхтарова чылыша. Дүния Қырым Татар Конгресінің ичыра комитеті ішғал етілген Қырымда инсан ақлары вазиетіна музыкере етті. Топлашу Киевде олып кешті, мұнда азат етілген Кремль әсірлері Ахтем Чигус ве Ильми Умировды іштірак еттілер. Азат ителген Ильми Умиров и Ахтем Чигозны мында пек беклегенлер. Бу маса башында олар чоқтан олмады. Бүгін ниет мындалар. Күлім сіре ве ең асасы азатлықта болуна. Ахтем Чигозы менке оның күреші енді башлана. Бір шеге бақмадан Қырымға қайта жағына. Все знают, что если я сказал, я все равно поеду. Поэтому для меня там, сегодня или завтра это не принципиально. Сейчас нужно активным быть. Еще более активным, чем в обычное время. И еще более мужественным, чем в обычное время. Ишгал етілген Қырымда Диляра ханым Чигоз ве Умиров даваларының махкемелеріні қачырмайды. Ой менке оларның азат етілмесі Қырым татар халқына үміт бере. Это вселяет надежду в людей. Надежду в то, что на самом деле наш народ не одинок. И что у нас есть сила, которая за нами стоит, что они нас защитят и не бросят. Қырым татарларының лидері Мустафа Джемилев Америка Дәвлет департаментының Украина векілі Курт Уолкерле көрішіп, ичыра комитетінің топлашуына келді. Дейке Америка темсілшісі Ильми Умиров и Ахтем Чигозға чешіт мемлекетлерге барып, Русия ишгал еткен Қырымдағы дешетлі вазиет ақтында тариф етмеге тевсе етті. Америка Бірлешкен Дәвлетлеріне Оларенда Давид Тельда. Волкер сам очень рекомендовал и Ильми Умерову, и Ахтему Чигозу совершать больше путешествий, визитов. В первую очередь он пригласил, чтобы они посетили Соединенные Штаты. Вторым он считает, что они должны посетить Германию. Ну, Германию, наверное, мы Ильми Умерову пошлем в первую очередь для лечения. Бұл топлашуының эссас мевзуларындан бірі Қырым татарларының мұхтариеті олды. Конгресс президенті Рифат Чубаров ана эсса денішмелері тезден азыр олажақ деп ишандырам. Оның білдіргеніне көре бұл сене Қырым татар мелей құрылтайының 100 еллығы девлет севесінде қайд етілежек. Законодательное оформление этого статуса необходимо делать до того, как Крым будет деоккупирован. И впервые вообще эти мероприятия будут проводиться на государственном уровне. У нас предполагается и планируется, и уже объявлено, принято решение о проведении торжественного заседания Верховной Ради Украины. Ирвин Ибрагимовның ері өйледе бош қала. Кечкен сене оны Русия ел қызметі орбасында кімлігі белі олмаған инсанлар қачырды. Бүгінге қадар оның ақында бір хабер йоқ. Дарина Иванютенко, Ильдар Исматов, Асан Иминов, Заман, АТР. Қырым бірдемлігі ішгал алтындағы Қырымда адалетсіз басқы ве репрессияларға қаршы бұтын милет ве дин инсанларының бақ көпір олмалы. Джимат бірлешмесінің топлашу іштіракчелері бұңа шағырды. Оларның айтқанына көре басқыға ұраған қырымлыларының ярдымлашма меркезі оларақ құрылған Қырым бірдемлігі ал-азырда ұқу хорчалай жетешкелят севесіне келді. Правовой беспредел и бесчинство силовиков по отношению ко многим людям продолжается по сей день. Наша мысль заключается в том, что Крымская солидарность уже сегодня должна расширить круг своего взаимодействия и стать площадкой взаимопомощи не только в среде крымских татар. Все мы, находящиеся здесь, все мы, кто поддерживает нас по всему миру и в Крыму, будем продолжать бороться за каждого политзаключенного, за каждого преследуемого человека. Русия Бірлешкен Милетлерінің Халқыры Махкемесінің Қырым қарарына құлақ асмай бұны Украина баш назирінің муавины Иванна Климпуш-Цинцадзе Бірлешкен Милетлерінің Нью-Йорк офисінде айтты. Оның қайд еткеніне көре репрессиялар ярым аданы сербестліксіз топыраққа шевірді. Иванна Климпуш-Цинцадзе Украина Бірлешкен Милетлерге Қырымда инсан ақлары резолюциясыны берешек деді. Апрель айында Бірлешкен Милетлерінің Халқыры Махкемесі Русия Мәжлис ясағына ләғу етмелі ве Украин тілінде тәсіл алмайым кәнларына темін етмелі деп
Karar Çıxarxanada. Режиссерның Украинадағы карьерасындан башлап, Русия эсеріне қадар Киевде Олег Сенцов китабы тағдым етілді. Оның ғайысы Анна Поленчукға айыттыр. Украин сәсі мүбісі қында китапның мүйліфі есе Александр Мюмрук олды. Олег Сенцов терроризмде қабатланып, Русия апсханесінде ета. Оңа дайыр китап язғанлар Кремльнің эсірі қында дабыр кере хатырлатмаға істей. В книгу увійшли коментарі близьких родичів Олега, також багатьох активістів, його адвокатів. Ця книга, я сподіваюся, що це буде ще одним шажком к освобожденню Олега. Це дополнительний інформаційний повод. Я думаю, що вона буде цікава всім, кого цікавить взагалі ця тема. Не тільки Олега Сенцова, але в принципі політзаключених. Як легко у чоловіка відібрати все, що йому близько. Бақчасарайда ішгәлчелер ханлар сарайына йоқ әте. Музейінің тамері япылачақ деп оны 4 күнге қапат ханлар. Ләкін асылында тарихи едекарлықны бозған үшлер япыла. Бұны журналист Усман Пашаев Facebook сайфесінде язды. Оның айтықынына көре хан жәмесінің керамет алып шығарылды. Емен керішлеріні алғанда есе 18-ші асырға айт язылар бозылды. Ханлар сарайыны юып, орнеклеріні сілейлер, музей қадзімлеріне ішке кірішмегеве, фото чықармаға бермейкенлер. Музейде қарауыл невбетшілік епа. Увесь фасад з вулиці помили керхером. Через це пішли тріщини, і прямо біля входу до воріт штукатурка ввалилася до самого каміння. Було видно мощення. Цю діру негайно замазали цементом, і весь фасад вкрили сучасною шпаклівкою. Олександрівський фонтан мили керхером. Шматки ввалилися, вони їх замазали і зараз фарбують сучасною фарбою у білий колір. Ато кечерілген аланда Украинаның бір аскері яраланды. Кешкен күні Русияның арбейлері 15 кереден зеде Варшов аңлашмасыны бозды. Олар Донецк тарафындағы Украинаның Пекетов ноқталарына чешіт түрлі селедан атеш ашмаға девамыте. Кечінлері Авдеевкінің Мескен кварталларына ағыр селедан атеш ашылды, бір қач бинаны еқтылар, ама әде инсанлар арасында әлі қолған ве яраланғанлар йоқ. Бойовики з автоматичного гранатомету і стрілецькою зброєю обстріляли наші укріплення у районі Авдіївської промзони. Унаслідок одного з цих обстрілів отримав поранення український військовослужбовець. Зараз постраждалий перебуває у військово-медичному лікувальному закладі. Стан його здоров'я оцінюється як задовільний. Мажористан НАТО Украина декабрдегі топлашуыны блок әтті. Бұ ақта шетелішілер нәзірі Петер Сиярты деді. Бұның себебі тәсіл қануына олған. О, милі азлықларыны 5-ші сыныфтан башлап, Украин тілінде тәсіл алмаға мәжбур әте. Бұндан ғайры Будапештіні Йоқары Раданың тіл ве ватандашлық қануына қасыветлендіре. Сияртының фікірінде, бұ қанун Закарпаття мажар жеметі үшін зарарлы ола біле. Мажористанның ясағына емиет бермемек мүмкін дегіл. Чөнке Реберовде Шымали Атлантик Альянсының ербір азасы қануны қабыл етмесі керек. Алты инсан Меркезе Европада Гервард қазырғасы нетижесінде еляк олды. Дорты Чех Джимкуреті ве Полонияда тереклер еқылғанындан зарар көрді. Да, екі инсан Алманияда фортунадан себеп суға батты. Алманияның бір қач регионында демирьол әрекеті тоқтатылды. Берлин ве Гамбургта Акимет ве Фоледе вазетіні елян ұтты. Бүгін Гервард ғасырғасыны Украинада есіте, мемлекетте фортуна хаффы елян ұтылды. Күчлі яғмұр ве қар яға елесе, ғар филетлерінде чоқ қар яғды. Рузгар тереклеріні еқа, бұндан ғайра афат электрик ағларыны бозды. Украинаның 10 вилетінде манаман 400 мескен ноқтасы ұшықсыз қалды. Венеция, Житомир ве Киев вилетінің ғарби районларында қар яғмасы беклене. Шымдалек бұл соңқы хабарымыздар. Саат 12-де яңы хабарларына украинже сейретіңіз, бұзылы олыңыз.